Астанаға көктем кешігіп келуші еді, бил ұзақ күттірмеді, ауарайы жылынып, күн күлімдеп тұр. Демек, қолға шүберек алып, терезелерді жуу кезеңі басталды. Алайда, зәулім ғимараттардың әйнектерін шаң тозаңнан тазарту көптің жүрегі дауаламайды. Осы сәтте өндірістік альпинистердің көмегіне жүгінеміз. Бұл мамандықты халық елей бермегенмен жоғарғы биікте жұмыс істейтін қызметкерлердің кәсібі қауіпті. Әріптесім Мөлдір Жаханда қауіпсіздік белдіктерін тағып, биік ғимараттың терезесін жуды. Өндірістік альпинизм қауіп қатерге толы кәсіп. Мұнда қателікке жол жоқ. Бұл салада қауіпсіздік шараларын қаттаң сақтау маңызды. Мамандардың үстіне кетін құрал сайманның салмағы 25 келіге дейін барады. Ал жоғарғы дәрежелі қорғанысы бар жабдықтардың құны шамамен 1 миллион теңгеден асып жығылады. Мен қазір бір сәтке өндірістік альпинистің рөліне енемін. Шыны керек, мына құрал жабдықтарды көтеріп жүрудің өзіне әжептәуір күш керек екен. Сақадай сайландық, енді қазір мына тұрған ғимараттың ең жоғарғы қабатына көтерілеміз. Әпсәтте әсем қала алып шахар алақандағыдай көрініп шыға келді. Ал аспанмен таласқан зәулім үйлер көздің жауын алады. Я, өндірістік альпинистердің неліктен биіктікке жаны құмар екенін енді түсінгендеймін. Міне 16 қабаттық тұрғын үйдің шатырындамыз, мына көріністен басын айналады екен, бірақ сұлулықтан ба, жоқ әлде қорқыныштан ба, ол жағын әлі нақты ажырата алмай тұрмын. Өзіндік қиындықтарға қарамастан, бұл мамандықты таңдаушылардың қатары көп, өйткені мұндағы табыс жоғары. Бір айда орта есеппен 1-2 миллион теңгеге дейін қаражат табуға мүмкіндік бар. Медет Ахметбаев 33 жаста, бұл салада жүргеніне азды көпті 10 жыл болыпты. Енді екстренный случай болады, арасында шығып қалуымыз мүмкін. Жалпы жұмыс сөзі ұнағаннан кейін қиын деп санамаймыз да. Биіктіктен қорқса, бұл салаға келмей қойған абзал. Дайсыңдар ма, кетті ғой? Өндірістік альпинистерді өрмекші адам деп бекер айтпаса керек, ал ғимараттардың қабырғасымен сырғып жүріп, әйнектерді жуа жөнеледі. Алайда қомақты ақшаға қызығып, өмірімен қош айтысып жататындар да бар. Елімізде өндірістік альпинистердің жұмысын қадағалайтын органдар жоқ. Бұл мамандық иелерін даярлайтын орталықтар да кемде-кем. Стамбул қаласынан барып, жаңағы халықаралық деңгейде аттестат тапсырып келдік. Біз мамандыққа келген балалардың көбісі бұрындары стройкада істеген балалар, оларды келген бәттен біз сразу арқанға шығармаймыз. Бірінші жаңа жерде жұмыстарды алып беруге, жаңағыдай байлап жіберуге сондай жұмыстарды көрсетіп, әбден шыныққаннан кейін біз жаңа үйрете бастаймыз. Мен өз басым ең жоғары мінген Абу-Дабидан міндім. Сол жерде Қазақстан деген жазуды жабыстырғанбыз. Сегіз қырлы бір сырлы жігіттердің жұмысы терезе жуымен ғана шектелмейді. Терезе ауыстыру, кондиционер орнату және басқа да қасбеттік жұмыстарды атқарады. Ол үшін де арнайы білім алу қажет. Бұл өте енді күрделі жоғарғы биіктікте жұмыс істейтін мамандықтар ғой. Еңбек қорғау ережесі бірінші. Екінші закон о гражданской защите деген бар. Ол 2014 жылы шыққан. Сонымен қатар жаңағы инструктирование деген, оқу дайындығы деген. Осы ережелерді өте жақсы білу керек. Ал құрметті көрермен, ең маңызды сәтке де келіп жеттік. Қазір мен 16-шы қабаттан төмен қарай терезе жуу үшін түсетін боламын. Мен негізі биіктен өте қатты қорқам, бірақ бүгін сол қорқынышымды жеңген сияқтымын. Шынымен де бұл жұмыс нағыз ер жүрек адамдарға арналғанына көзім жетті. Мен бүгін бұл салаға азғантай сәтке ғана үнілдім. Соның өзінде жүрек қағысым жиілеп, аяқ қолым қалтырағанын жасырмаймын. Ал нағыз мамандар қаламыздың тазалығын сақтап, көркін келтіру үшін күн сайын қауіп қатермен бетпе-бет келеді. Мөлдір Жақан, Ернұр Қалиев, Бауыржан Жолдыбалин, Астана Таймс.